Молочная девочка тортын дайындаймыз. Пешке қоятын ыдысымызға жұмыртқа, құмшекер және крахмалымыз салып, венчикпен араластырамыз. Бұл уақытта сүтімізді пешке қойып, ысытып аламыз. Қайнатудың қажеті жоқ. Жай ғана ыссақ жеткілікті. Ысыған сүтімізді осы масамызға қосып, барлығын үздіксіз араластырамыз. Массамызды қайтадан жай отқа қоюланғанша қоямыз. Міне қоюланды, ендеше оған сары майымызды салып, барлығын араластырамыз. Осы массамызды бөлек ыдысқа құйып аламыз. Және бетін пеше пленкамен жауып, суытамыз. Молочная девочка тортының кожданын жасау үшін бізге осы экрандағы заттар қажет болады. Сгущенкаға жұмыртқа және тұзды салып, жақсылап миксермен араластырамыз. Сонан соң ұн мен қопсытқышымызды өзара араластырамыз. Онымызды електен өткізе отырып, осы массамызға қосып, барлығын араластырамыз. Соңынан ерітілген сары майымызды салып, миксерлейміз. Қамырымыз дайын, ол осындай болып шығады. Енді диаметрі 20 см қылып, осындай дөңгелекшелер сызып аламыз. Мен осындай кальционның көмегімен сызып алдым. Бұл тортты жасағанда сапалы пергамент қағазын пайдаланыңыздар, немесе асты жабысқалы мүмкін. Шамамен 3-4 қасық қамырымыздан құйып, осылай дұрыстап тегістеп жайып шығамыз. Қызып тұрған духовкада 180 градуста шамамен 4-5 минут пісіріп аламыз. Кремін дайындауға кірсеміз, холодильниктен шыққан мұздай 33-35% сливкемізді миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап, жылдамдықты ұлғайта отырып, қоюланғанша миксерлейміз. Міне бізде осылай қоюланды. Енді қайнатпалы кремімізді шығарып, оны тағы да бір араластырып аламыз. Сонан соң қайнатпалы кремімізді осы сливкеге қосып, араластырып, барлығын миксерлейміз. Креміміз дайын, оның дәмі балмұздаққа қатты ұқсайды. Дайын болған кордарымызды суытып, үстінен осындай кальциумен басып, шетіндегі артықтарын бәрін алып тастаймыз. Тортымызды жинауға кірсеміз, кожымызды салып, отсадны пленка және кальцио кигізгеніміз дұрыс, ол кезде бір тегіс әдемі торт болып шығады. Кремімізден құямыз, шамамен 3-4 қасық крем құйып, үстінен бананымыздан құямыз. Қайтадан кож қоямыз және кремімізден құйып, тағы да банан қойып, осылай барлығын осылай қалап шығамыз. Тортымызды қалап болған соң, бетін осындай пешевой пленкамен жауып, холодильникке кем дегенде бір күнге қойып қоямыз. Менде 12 сағат тұрды, сонан соң кальциумымызды шешіп, отсадны пленкамызды аламыз, шет-шетін тегістейміз, сонан соң мен басқа подложка ауыстырып аламын. Сол кезде осындай беті ровно әдем болып шығады. Осы насатканың көмегімен кремді аптяшка жасаймыз. Осы насатканы алуға сіздер кеңес берем, сол кезде сіздердің кремдеріңіздің шығыны аз болады. Тура осындай видеодағыдай. Тортты қаптап шығамыз. Торт қаптаудың рецепті менің каналымда бар. Описанияда ссылкасын қалдыратын боламын. Қапталған тортымызды холодильникке 1 сағатқа салып аламыз. Сонан соң шоколадтан ганаш жасаймыз. Шоколадымыз бен сливкеміз микротолқынды пеште ерітіп аламыз. Сәл суыған соң осылай мұздай тортымыздың бетіне құйып шығамыз. Тортты өз қаламыз бойынша сәндейміз. Мен осында эскимолармен сәндедім. Бұл эскимолардың рецепті менің каналымда бар. Описанияда ссылкасын қалдыратын болам. Міндетті түрде қарап, көріп жасасаңыздар болады. Тортымыз осындай болып шықты. Өте әдемі, көзін жауын аларлықтай. Дәмі деген керемет, жұп-жұмсақ, өте оңай кесіледі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздердің көңілдеріңізден шығады деп ойлаймын.
Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып, және поделиться батырмасын басып, поделиться етіп қойсаңыздар болады. Сіздермен болған Марал. Жақсылықта жүздесейік. Сау-саламат болыңыздар.